Достар, бүгін үй жағдайында люля кебап дайындайтын боламыз. 1 килограмм фаршымызға 1 дана жуамызды, 2-3 тілім нанымызды ет тартқыштан өткізіп аламыз. Одан соң татымына қарай шашликке арналған дәмдеуішті, тұзымызды, бұрышымызды және 1 жұмыртқамыз салып, жақсылап тұрып араластыратын боламыз. Мен осы кезде сарымсақ қосуды ұмытып кетіппін. Қайтадан 2-3 бас сарымсақты ашып, оны да өткіштен өткізіп алдым. Ет тартқыштан сөйтіп жарты кесе сұйық майды қосып, жақсылап тұрып араластырдымдағы тоңазытқышқа жарты сағатқа жібердім. Оған дейін қызып тұрған майымызға картопымыздың екі жақ бетін қызартып пісіріп алдым. Бұл кезде картошка толығымен піспейді, тек екі жақ беті ғана қызарып пісетін болады. Соны ескеріңіздер. Содан кейін барып қана қайтадан қазанымыздың түбіне 2-3 қасықтай сұйық майымызды қалдырып, жаңағы қызарып піскен картопымызды қайтадан салып, қалауларыңызға қарай дәмдеуіштерді сеуіп, бұрышын, тұзын сеуіп, үстіне 1,5 кеседей су құйып, баяу отта пісіріп алатын боламыз. Оған дейін фаршымызды алып, тоңазытқыштан қатты ұрғылай отырып, фарштың арасындағы ауасын шығарып, осылай қатты ұрғылап аласыздар. Бұл міндетті түрде. Одан кейін жаңағы шпажкамызға, ағаш таяқшамызға осылай фаршымызды формасын келтіріп алатын боламыз. Бұл таяқшалар барлық дүкендерде сатылады. Одан уайымдамаңыздар. Осылай жаңағы фаршымызды духовкаде 35 минутта пісіріп аласыздар. Осымен асымыз дайын. Каналыма тіркелуді, лайк басуды, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.